Көшенің көркіне 43 миллион теңге жұмсалған. Ақтау қаласының әкімдігі қаланы безендіруге жергілікті бюджеттен осынша қаржы бөлді. Жауаптылар бұл шаһар тұрғындарының демалуына жасалған жағдай дейді, бірақ ақтаулықтар өз демалыстарының құны мұншалықты қымбатқа түскеніне таң қалып жатыр. Гүлжан Марқабаева жалғастырады. Мұндай жарқыраған жұлдыздарды ақтаулықтар бұрын соңды көрмеген. Қосылғанына бірінші күн қарақұрым халық жарқырап жанып көздің шауын алады. Сөзсіз әдемі дейді бір ауыздан тұрғындар. Бірақ бағасын естігенде қоғам пікірі қашарылды. Бағасына сай болғаны жақсы бар нәрсенің, бірақ дәл осы нәрсе 43 миллионға тұрмайды деп ойлаймыз өз. Ол ақша? Халыққа жақсы орын қыдыруға мысалы да, жүруге кешқарата серуендеуге тек қана теңіз жағасында емес, 43 миллионға өте қымбат деп ойлаймыз енді. Экономичнее ойластыруға болады. До конца болмаған сияқты или осы ма? Тек осы ұзындығы 50 метр. Жобаның бас мердігері Олжас Рахметов. Өзі ақтаулық емес, бірақ қаланы безендіруге барын салып жүрген азамат. Это абсолютно уникальный проект. Бұл сөзсіз бірегей жоба. Біздің сәулетшілер оны Ақтау қаласы үшін арнай салды. Қаңқасы су өткізбейтін, желге төзімді металдан жасалған. Ақтауды жарықтандыру жұмысы жоспар бойынша осы жазда басталуы керек еді. Бірақ әкімдіктегілер мен тұрғындар қаланы безендіруге келгенде келіспей қала береді. Бұл жолы да бізді дұрыс түсінген жоқ дейді қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөлімінің басшысы Алпысбай Таубаев. 43 миллион теңгеге бір емес 4 сәулет нысаны салынып жатқан көрінеді. Жұлдызды аспан, одан кейін жаңа заманауи киіз үй инсталляциясы, гүлдер алаңы инсталляциясы, және әткіншек инсталляциясы. Жергілікті бюджеттен қосымша құн салығы дейді ғой, НДС қосалғанда 43 миллион теңге көлемінде жұмыс. Сол төрт инсталляцияның бірі гүлдер алаңы 200 шаршы метр. Бұл алаңында жырын жергілікті тұрғындар жақсы біледі. Әкімдік осы жазда қурап қалған гүлдерді жасанды түрмен ауыстырып, қала тұрғындарының сынына іліккен. Көгалдандыру кезінде ынтымақ алаңына тәуелсіздік 30 жыл деген гүлдерден жазу болған болатын. Осы гүлдер дейтін бір жылдық болуына байланысты мына күннің ыстығына шыдамай өліп қалды. Уақытша безендіру бағытында искусственный гүлдерді қойған болатын. Онда да тұрғындардан әртүрлі пікірлер қалды. Қазіргі таңда ол жерге 200 метр көлемінде қазір гүлді алаң жасалды. Ақтаулықтардың игілігі үшін салынып жатқан тағы бір нысан мына әткеншек жақын арада қолданысқа беріледі. Осылайша қала 4 архитектуралық нысанмен толықты. Ішіндегі ең қымбаты жұлдызды аспан. Оны күтіп ұстауда бюджетке арзанға түспейтін секілді. Мысалы, жол төбесінен тартылған мына шамдар жолдағын күтіп ұстауға жыл сайын бюджеттен 26 миллион жұмсалады екен. Жамар Қабаева, Ринат Досалиев, хабар 24, Ақтаудан.